Пуэрто-Риконың солтүстік батысындағы екі бірде елді мекен тұрғындары шұғыл көшіріліп жатыр. Өйткені осы маңдағы су бөгеті жарылған. Қауіпті аймақта басаяғы 70 мың адам қоныстанған. Билік оларды көшіру үшін арнайы автобустар бөлді. Айта кеткен жөн, бұған дейін аралда Мария дауылы ойран салған еді. Күшті жел өзімен бірге нөсер алып келіп, біраз ауданды су басты. 13 адам ажал құшқан. Табиғи апаттан кейін арал түгел дейдерлік жарықсыз қалды. Жергілікті билік электр қуатын қалпына келтіру үшін бірнеше ай кетуі мүмкін дегенді айтады. Ал осының алдында ғана мұнда Ирма дауылы соғып, Пуэрто-Риконың астан кестеңін шығарған болатын.